Қазақстандық ғалым Жұмабай Бәкенов қуат үнемдейтін батарея жасап шығарды. Бұл оның Назарбаев университетінде қолға алған алғашқы жобасы. Отандық аккумулятордың артықшылығы неде? Тілшіміз баяндасын. Бұл қалта түбін қақпайтын әрі үнемдеуге таптырмас өнім. Қазақстандық профессор Жұмабай Бәкеновтің ұзақ жылғы жұмысының жемісі. Жоба дүниежүзілік банктің грантына ие болған. Ал ғалымның ғылыми мақалалары Томсон Реутерс халықаралық рейтингісінде үздік жазуларының қатарында көш бастап тұр. Бұл батареяның қазіргі уақытта қолданыста жүргендерге қарағанда мүмкіндігі әлде қайда көп. Теориялық тұрғыдан алып қарағанда, мәселен, қазіргі смартфондардың батареясына қарағанда 10 есе артық жұмыс істейді және қуатты ұзақ сақтай алады. Ұялы телефондарға арналған батарея бұл үлкен жобалардың бастауы ғана. Ғылыми топтың келешекте көздеген көкжиегі бөлек. Қазақстанда алғашқылардың бірі болып электромобиль құрастырған Таир Балабаевпен тығыз қарым-қатынастамыз. Енді көліктерге арналған арнайы үнемдегіш батарея жасағымыз келеді. Пилоттық жобадағы батареялар бүгінде сатылымға түсті. Келесі қадам электромобильдерге арналған батарея саудасын бірізге салу. Бірақ ол үшін өнертапқыштарға 3-10 миллион доллар көлемінде қаржы қажет. Қыруар ақшаны ғалымдар инвестициялық конкурстарға қатысып ұтпақ ниетте. Ғылыми топта бұл күні 11 маман еңбектенуде. Олардың қатарында Назарбай университетінің студенттері де бар. Біздің алға қойған мақсатымыз халықаралық деңгейдегі зерттеу университеті атағын алу. Қазіргі уақытта зертханаларымыз заманауи құрылғылармен жабдықталған. Студенттерді оқуға қабылдағаннан бастап ғылыми жұмыстарға тартамыз. Қуат үнемдейтін аккумулятор 2017 жылы экспо көрмесінде көпшілік назарына ұсынылмақ. Оқу ордасында бұл күні 140-тан астам жоба қолға алынған. Ғалымдар Америка, Ұлыбритания, Австралия және Қытайдағы әріптестерімен де тығыз байланыста. Асқарбек Қазанғап, Ерзат Зайтхан, 24 кезет, Астана.